Бүгін Таразда 55-те 13 әскери бөлімінің үздік қызметкерлері марапатталды. Отбасы сыйластық, жарастық орнаған орда, кішкентай отан аталған шарада көп балалы екі сарбаздың мерейі тасыды. Өз жанұяларымен ел алдына шығып, көпке үлгі болған олар жауынгерлік қызметтің жауапты әрі қиын тұстарының көп екендігін жеткізді. Ал тиісті тарап олардың ерліктерін тілге тиек етіп, мадақтады. Дархан Аңдасбаев бүгінгі кеште ең үздік әскери қызметші атанғандардың бірі. Ұлттық ұлан қатарына 2008 жылы қабылданған қызметтегі қырағылының арқасында түзету мекемесіне 90 литр спирттің жасырын жолмен кіруіне жол бермепті. Осылай көзге түскен сарбаз бүгінде атқыштар ротасының қарауыл бастығы. Міндетіне жауапты ұлан бүгін еңбегінің жемісін көріп, көпке үлгі бола білді. Басқарма бастықтары мен еңбегімді бағалағанына өте қуаныштымын. Балашағамның, әкешемнің, жұбайымның алдында абыройым көтеріп отыр кәдімгідей. Соған үлкен алғыс айтқым келеді. Отан отбасынан басталады, ал әрбір азамат үшін отаннан кейін отбасы тұрады емес пе? Осылай жауапты қызметпен қоса көп балалы отбасына асырап жүріп, үздік атана білген Серік Зәуірбектің де бүгін мерейі тасыды. Айта кетейік, мұндай шаралар ұлттық ұландар арасында әр жарты жылдықта өткізіледі екен. Ал үздіктер әскери рейтинг бойынша анықталады. Алғашында әрбір бөлініс арасында, кейіннен жалпы бөлім бойынша 100-ден жүйріктер жарияланып отырады. Негізгі мақсаты бұл үздік әскери қызметшілердің қандай болатындығын басқа әскери қызметшілерге үлгі өнеге ретінде көрсету. Бүгінгі көтермелеуіміздің тағы да бір ерекшелігі бұл үздік әскери қызметшілер көп балалы жанұяның отбасының отағасылары болып саналады. Бұлар екі тізгінді қатар ұстап үйіндегі жаңағы бала шағасымен және де қызметтегі беделін бірге ұстап жүрген азаматтар. Ерекшелігі осы. Шара соңында отбасыларға марапат қағаздары мен түрлі сыйлықтар тарту етілді. Сонымен қатар республикалық мектепке жол акциясы аясында қош шендінің балалары мектепке қажетті заттармен қамтамасыз етілді. Әрине ұлықталған ұлттық ұландар ұлы даламыздың бейбітшілігі үшін аянбай еңбек ететіндерін де жеткізді. Нұрлан Әпкәрім, Санат Аралбек, Дінмұхаммед Әбдірахманов, 77 News.